Целиноград ауданына қарасты Софиевка ауылында ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша бір қатар жоба іске асқан. Соның бірі 300-ден астам тұрғыны бар мәдениет үйіне күрделі жөндеу жүргізілген. Ауыл ішіндегі жолдар да жөнделіп жатыр. Сондай-ақ ауылда жаңа амбулатория бой көтерді. Жарты ғасырдан астам халықтың мәдени ошағына айналған ғимарат 20 жылға жуық мүлдем жөндеу көрмеген. Ауыл ел бесігі бағдарламасын жүзеге асыру аясында ұлттық қордан 432 миллион теңге бөлінді. Жөнделген ғимараттың ішінде жиһаздар мен музыкалық аппаратура, жарықтандыру жабдықтары мен кинопроекторлар да ауыстырылды. Оған қоса заманауи құрал жабдықтар мен жабдықталған спорт залы, киіну бөлмесі, хореографиялық зал, әдістемелік және үйірме жұмыстарына арналған бөлмелер де бар. Бірнеше үйірме жұмысын бастап кетті. Оған қатысушылар республикалық халықаралық деңгейдегі түрлі жарыстарда үздіктер қатарынан көрініп жүр. Осы қалдық заттардан заттар әшекейлер жасайық дедік. Оқушыларға осындай газеттен, баклашкадан жасаған заттар өте қолайлы. Газеттері шырату арқылы мен көріп тұрғандай мына құлағындағы сырғалар, бас киімдер, осылар тұрған бұйымдарымыздың барлығы осы газеттен жасалған. Бұйымдарымыз Америка штатында кітап болып та шықты. Елді мекенде 600-ден астам шаңырақ түтін түтетіп отыр. Ауыл ішілік жолдарды күрделі жөндеуден өткізуге 14 миллиард теңге қарастырылған. Оған айналма жолды да жөндеу жұмысы кіреді. 2021 жылы ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша жалпы ұзындығы 19 километрді құрайтын жол желісін күрделі жөндеу өткізіп отырмыз. Жоба әлі жалғасуда. Қазіргі таңда шамамен 15 километрге жуық жол асфальтталды. Жоба бойынша жаңағы жол желісі, тротуарлар, жаңағы жолдың разметкалары бәрі сол жобада бар. Ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша ауылда осыдан 2 жыл бұрын дәрігерлік амбулатория салынды. Маман тапшылығы жоқ. Қазір 10-нан астам маман жұмыс істеп жатыр. Олар ауыл тұрғындарына дер кезінде ем-дом көрсетуде. Сондай-ақ бұл мекемеге су жаңа жедел жәрдем көлігі де берілген. Мұнда 2 жалпы тәжірибелі дәрігер жұмыс жасайды. 4 жалпы тәжірибелік медсестра, бір акушерка, бір лаборант бар. Сосын мектеп мейіргері бар, школьный медсестра. Прививочный кабинет біреу, процедурный кабинет, дневной стационар 2 кабинет бар. Физио кабинет, стоматологический кабинет бар, аптека бар. Прикреплено бізге 3200 адам. 3200 ол осы 2023 январында 3200 болды. Уже осы кезге дейін 3300-ға жетті. Адамдар негізі бізге тіркеліп жатыр. Амбулатория ашылғалы көбейіп жатыр. Халық саны өсіп жатқан елді мекенге келер жылы 400 орынға жайлы мектеп жобасы аясында білім ошағы салынбақ. Оған қоса спорт және балалар алаңдарының жабдықтары жақын арада жаңартылады. Риза Гүлшаменова, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат.